Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бүгін мен, Флэш. Достар, бүгін бізде өте керемет видео. Достар, бүгінгі видеода мен сіздерге топ 5 құпия жерлер жайлы айтатын боламын. Достар, бүгін бізде топ 5 құпия жерлер, яғни сіздерге керемет нычкаларды көрсететін боламын. Сол арқылы рейтинг көтерсеңіздер болады, достар. Короче, солай, бәрін өздеріңіз көретін боласыздар, достар. Ал ендеше, көп сөйлей бермей, видеоны бастайық. Ал кеттік. Torno for the watch, Prezi plain Jane, Yamagini chain, rest in peace to my superior. Hermes. Короче, достар, ең бірінші құпия жеріміз ол Бермуда картасы, яғни Мелдің төмен жағы, Риверсайдтың да төмен жүресіздер және де тура осы жерде, білетін шығарсыздар, достар. Және осы жерде біз мына судың ішіне кіріп кете аламыз. Қараңыздар, достар, судың ішіне кіріп, смело рейтингтеріңізді көтерсеңіздер болады. Қараңыздар, судың ішіне біз смело, смело кіріп кете аламыз. Өте керемет нычка деп ойлаймын. Мына жерден ешкім көрмейді сіздерді, тіпті байқамайды десек те болады, достар. Адамдарды атып атсаңыздар да болады осылай. Короче, солай, достар, бірінші нычка осы. Достар, келесі нычка Чистилище картасында және де мына форге, форджи дей ма, короче, сондай жердің жоғары жағында осындай үй бар. Сол үйдің мына жағында керемет нычка бар, тығылуға, рейтинг көтеруге өте өте керек. Короче, осы жерге тұрып алсаңыздар болады. Және де, достар, бұның жоғары жағына шығып алсаңыздар да болады. Қараңыздар, бүйтіп жоғары жағына шығып алсаңыздар да болады, ешкім көрмейді. Келіп қалған жағдайда да сіз бірінші оны атып тастауыңызға болады. Ал келесі нычка, достар, короче, мына жерде деревняда, деревняға барасыздар и мына жердегі, короче, мына секретный барып отырасыздар да, мынау вышканы көздейсіздер дұрыстап. Мына осылай, осының үстіне шығатындай қылып көздеп ұшасыздар. Короче, достар, әдемілеп, дұрыстап, мұқият ұшуларыңыз керек, а то асып кетулеріңіз мүмкін. Тура осылай істейсіздер да, болды. Смело, достар, смело осы жерде отырып, ешкім көрмейді, керісінше, адамдарды ата берсеңіздер болады. Достар, келесі нычкада осы неде, Бермуда картасында обсерватория жаққа ұшатын мына, короче, ұшатын жанында. И мына жерге, короче, менде зона келіп қалды, а то зона сіздерде болған кезде обсерваторияда бәрін қырсаңыздар болады. Мына жерге бүйтіп дәлдеп ұшасыздар және де соның үстінен шығасыздар. Міне, достар, смело үстінен шығып, обсерваториядағы адамдарды ата берсеңіздер болады. Главное, қолдарыңызға қару алып алыңыздар, сол кезде бәрін айырасыздар. Достар, давайте, қолданыңыздар, лайк басыңыздар және арнаға тіркеліп кетіңіздер. Достар, келесі нычка жаңағы обсерваторияда тұрған жерден осылай планермен секіресіздер, яғни бұл классикада орын алады. Планермен секіріп және де мына жерге смело тұрып аласыздар, болды. Достар, осымен біздің нычкалар видеомыз аяқталды. Короче, топ 5 құпия жерлерді сіздерге көрсеттім деп ойлаймын. Осындай видео тағы алсаңыздар, лайктарыңызды басып және комментарийға өздеріңіздің керемет пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Тағы да шығар деп, лайктарыңызды міндетті түрде басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған мен, Флэш. Амандықта жүздескенше, давайте, пока пока. With